Өңірде сенбі жексенбі күндері карантин ережелері қатаңдатылып, бірқатар нысандардың жұмысы тоқтатылады. Бұл өңірдің бас санитар дәрігерінің бекіткен қаулысы. Алайда оған бағынбай, белгіленген уақыттан тыс жұмыс істеп жатқан кафелер мен түнгі клубтар бар. Бұл заңсыздарға арнайы құрылған комиссия демалыс күндері көз жеткізді. Толығырақ алдағы материалда. Өңірде коронавирус инфекциясының ахуалы тұрақталғанымен вирус түбімен жойылған жоқ. Әлі де індеттің ілмегіне ілігіп, күресіп жатқан азаматтар бар. Сондықтан мамандар тұрғындарды тәртіпке бағынып, карантин талаптарын сақтауға шақырады. Бірақ бұған қарамастан заңсыздықтар орын алуда. Қаулыға сәйкес сенбі жексенбі күндері сауда нысандары, жабық базарлар, түнгі клубтар, сұлулық салондары жұмыс істемеуі тиіс. Рейд барысында мамандар сауда нысандарын аралап, бірқатар кемшіліктерді анықтап, кәсіпкерлерге ескерту жасады. Зерделеу жұмыстары түнгі уақытта да жалғасты. Жұмысшы топ өкілдері карантин режимін сақтау мақсатында кафелер мен клубтарға зерделеу жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде белгіленген уақыттан тыс жұмыс істеп жатқан Чечили паб және Пинта нысандарына ескерту беріліп, хаттама толтырылды. Бізде жалпы мынау кальян дейді, көпшілік жұртта кальян шегу мүлдем тыйым салынған. Бірақ осы заңсыздықтарға барып, сол мекемелері осы кальянды көп сатады, омен жаңағы өздеріне қаражат табу есебінде, бірақ далада да емес, ол ғимараттың ішінде. Сондықтан да бұның бәрі кальянмен жалпы мамандардың айтуы бойынша осы жұқпалы ауруларды көп тарайды екен. Сондықтан да осының бәрін біз алдын алуымыз керек. Айта кетейік, карантин режимі аяқталғанша өңірде рейд жұмыстары жалғасады. Мобильді топтың өкілдері зерделеу жұмыстарын жүргізіп, аурудың алдын алуға барын салмақ. Аят Асқарбекұлы, Асылбек Жолшыбек, 77 News.